Мен Айнур Түкөн кызы, Шинжан автономиялы районы, Дегазак автономиялы облусу, Тарбатай аймагы, Саван ауданынан келгем. Менин сухбат берүүдөгү себебим, өткөндө де осы өзүмдүн бузулуп кеткен үйүм жана кызметтен мажбурий айрылганым жөнүндө калкаралык укук коргоо органдарына арыз бергемин. Сол себепти менин жолдошумдун сол менин арыз бергендиги себепти аны кудаламоон, аны куругун коргон сүргүн уюштурбоон жана да талап этемин. Мен Айнур Түкөн кызы 1995-жылы кызметке 17 жашымда чыктым. Ол кезде калык иштер мекемесинин бир бөлүмчөсүнө ишке чыктым, бир заводко ишке чыктым. Сол кезде акем 44 жыл иштеген себепти бир штат берди, жумушчулук штат. Сол жерде иштедим. Кийин калык иштер мекемесинин жана бир тармагындагы кытайлардын өлүм жытым башкаруу орундарына ауыстырып койду. Ол жерде де көп жылдар иштедим, бирок ол кызмет канча оор болсо да менин ол кезде көңүл күйүм жакшы, эч кандай кысым болмогондугу себептен жалгасты иштедим. Кийин 2004-жылы жана да ошо кызметим өзүмө унамады, анын үстүнө кечкенин өлүп көтөргөн белим ооратым болгондугу себепти катышты башчыларга айтып өтүнүч жасап 2004-жылы 4-айда көгөртүү курулуш идарасынын көгөртүү деген орнуна ауыстырып койду. Сол жерде 2 жыл иштедим. Кийин ошол жерде деги кызметте сондай жапалы үлкөн карагайларды казып, түбүн оорап, аны ыйыгыбыз менен көтөрүп, машинеге салып сондай жумуш иштейбиз. Бирок ал кызмет канча оор болсо да, ал кезде эч кандай басым жок. 8 саат кызметимди иштеп болгондон кийин башчыларда какың жок, айтып өзүңдүн чарбасыңды иштеп болсоң, убактыңды айлыгыңды аласың, кете бересиң. Кийин ал жердин кызметте оор болду, турмуш курдук, балалы болдук, ал жумуш типтен кыйынга түшкөндөн кийин жана да катышты башчылардын көмөгү менен ошол курулуш идарасынын бөлүмчөсүндөгү тазалык идарасына, орто тазалык идарасына ауыштым 2006-жылы. Ошо барыста 2004-жылдан 2006-жылы 5-айда ауыштым. Кийин мен кызметтен баш тарткан кезде коңжижиң дейди, андай камтамасыздандыруу үй дей ма, сондай айлыктан тартат. Сону 2 жылга акшамды менин көгөртүүмө, жок орто тазалыгыма 2 жылдык акшамды тапшырмапты. 2,5 жылдык акшамды тапшырмапты, солай тапшырмапты. Кийин билдим. Ол кезде кеч болду, анын үстүнө ол кезде кытайлардын басымдыгы өтө оор. Менде арызданып да эчтеңе көндүрө албайтын болдум. Сөйтип 2006-жылы ошол жерге 5-айда ауысуп келдим. Содан 2010 жалгас иштедим го, ошол жерде иштеп, сонун 2010-жылы бир үй алдык. Жаңы үй алдык. Сол себепти ал кезде бир аз каражат жетпей калды да. Ансаншың Дулини деген экөө де биздин идарада иштейт. Дулини деген айыл ол идаранын кассыры, Ансаншың деген идаранын бастыгынын чопору машине дейт. Сонун мен бир кабатта отурдук, сонун барып келип жакшы араластык. Сол кезде биз үйгө бир аз акча жетпей калып, мен Дулинида маган бир 10 000 ян берип туруңуз, ушундай үйүбүзгө акча жетпей жатыр дедим. Бирок алар сол кезде элге өзүмдү карсы берет экен. Сонун кийин 10 000 ян сурап эми 10 000 ян берди. Муну кай убакта берем деп эдим, энди өзүмүз сураганда бересиң, анда азырча иштетип тур, азыр бизде акшадан кысылмайбыз деди. Сонун менен иштетип турдум. Ошо айдан кийин булардын сыртка айдатып койгон машинедери бар экен. Машинедери чыргалаң кушап бир адамды өлтүрүп кетипти. Сонун оган 400 000 ян талап этет экен, сонун бизди кысат ай акшамда кел деп.
ол кезде 10 000 йен табу деген бізге қиыншылық енді екеуміздің мағашымызды жыл бір жыл ішпей жемей жесек 10 000 йен шықпайды. Соныменен айтып туыстардан жеп сонымен 10 000 йенін қайтарып бердік бір үш айда. Үш айда қайтарып бердік, бірақ оның өсімі берілмей қалды. Олар да өсімін ол кезде ондай не қылмады, шығып ренжіді енді. Сонымен кейін 2016 жылдан бастап ол Шинжаңда бір саясат жүрді енді. Бөтті ұлттықтарды енді адам мекен деп ойламай қалды ғой олар. Сол кезде ол Масанчун деген идараның бастығы болды. Чхонгшин деген Қытай ауысып кетті де, орнына қоятын адам жоқ, сол тұрды. Енді идарадағы секретар Гонши, орынбасар бастық бар болатын, Сун Лижун деген ол екеуі ау қыстаққа қызмет әтіреті болып түсіп кеткен. Сонымен идарада ол Қытай ауысып кеткен, бастық ауысып кеткен, оның орнына тұратын адам жоқ. Сонымен енді Масанчунды тұрғызды. Масанчун бастық болғаннан кейін, сонан кейін мені қырына ала бастады. Олардың ол мәңгі бүйтіп ішіне кек сақтап қалатынын білмеппін, бірақ та оның өсімін бермегенімізбен сол 2012 жылы Дулилидің шешесі өлді, сол кезде біз өсімін қойдық. Ол кезде әрең ұзап бес елдер зиян қояды, біз сол 10 000 йеннің 2 айлық өсіміне 500 йен қойдық. Оны біле ме, білмей ме, білмей ме, енді айтпадық. Ол кезде олардың десі басып тұрған кез біздің сөзді елмейді ғой. Содан 2016 жылдан бастап ол бастық болды, мені қуғынға ұшыратты. Шығып не істесем де мен оның көзіне сыймадым. Бірақ ол кезде және де Қытайдан туыс берді маған. Бір туыс ол 5 күн ол чүрең басыңа қойған чүрең ұқсас 5 күн үйіне барып жатасың, күніне 20 сом бересің, онымен бірге жатасың, бірге тұрасың, қабат тұрса үйін тазалайсың, қырта болса оның егін егесің, суын суарасың, киімін жуасың, үйін тазалайсың солай. Енді ол Қытай Қысауан қаласында тұрды. Одан басқасы сол қызмет әтіретіменен қырда тұрды. Сауан ауданы Шинжаң 4-ші атрет деген қыстағында болды қалғандар. Соныменен ол Қытайдың үйінде барамыз, барғанда да бекер бармаймыз. Бір жашық сүт аламыз, болмаса бір қалтын аламыз, 10 келі күріш аламыз, болмаса сол бір жашық алма аламыз, шығып құрбар қызбайды. Солай барып жүрдік. Енді ол кездегі айлығымызда ондай жоғары емес. Оның үстіне біз ол жердегі ұлттықтар бір 6-7-еуміз, әйелден мен жаңғыз, кейін 1-2 әйел ауысып келді, бастапқыда мен жаңғыз болатынмын. Бізге андай дәреже дейді, жыршың деп қояды, ол дәрежені айтпайды. Дәреже үйрену емтихандары, үйренудер кесе айтпайды, әптен ең соңғы күн айтады. Біз ол идарадан таңба қойдырып, қағаз апарып, жүйеге таңба қойдырып, одан жас жүйеге барғанша оның уақыты өтіп кетеді. Соныменен әйтеуір олар айтты ма, айтты, біз үлгермесең өзің ішің дейді баяғы. Соныменен ол дәрежені де ала алмадық. Сонымен аз ғана мағашымызбен сөйтіп Қытайды бағып жүрдік. Соныменен 2016 жылы осылай туыс бөлді. Туыстың үйіне барамыз, 5 күн қонамыз. Енді ана бір туыстардың үйіне 1 күн қонамыз. Таңертең барсақ қонып, ертеңде таңертең қайтамыз. Ол қайтқанда олар мақтай келді ғой. Мақтай келгенде бірге мақтаның атысына барамыз, мақта жұлсамыз. Үйіне кеп тамағын істесеміз, бірге тамақ ішеміз солай. Сөйтіп жүрдік. Кейін 2016-тан бастап бір саясаттар болды. Енді ұлттықтарды деген көзгінмей осырған сиырдай қылатын бір жағдай болды. Сонымен идарада Мақсат деген жігіт Жеңузан деген бір жерге кетті. Жеңузан деп бір халыққа қолайлы орын деп сақшының бір бөлімшесі 500 метр жерге бір үй орнатып қойған. Ол баяғы халықтың бақылап отыратын, не істейді, не қояды, баяғы ұлттықтарды бақылайтын бір орын екен, оны білмейміз. Сонымен Мақсат деген бала ол жерде бір жыл тұрды, бір жыл тұрып, сонымен идараға қайтып келетін болды. Идараға қайтып келетін болғаннан кейін ол кезде менің күйеуімде жап-жақсы денсаулығы бар болатын, аяқ астынан идара істеп жатып жығылып, сонан кейін не қылды, ауырып қалды. Оның үстіне үйде бір ауырып қалған әпекем бар, оның баласы бар, өзі балам бар, өзім бар, шешем бар. Соныменен
Biraz kıyınçlık oldu taz onun üstüne biz idare atış dediğinde tüste cibirmeydi. Keşte yürüyünü var. Cumhurstan tüskünün geyin şu an yüdeydi. Kıtay yürüyünümüz. Biz sonda köşede köşe sıpıratın əyildirmen birge Kıtay yürüyünümüz. Biz kışkene günümüzde kizmetke katnastık. Biz idare ada Kıtaylardan artık jazbasak kem jazbaymız. Belkin bizden endi dıbıstauımız kelmeuü mümkün. Öykeni biz kışkene günümüzde Kıtayça okumadık. Бірақ енді жазғанда олардың артық жазамыз, әсер жазамыз, екі күннің бірінде анан жазамыз, мынан жазамыз. Жыл соңында жылдық қорытынды біреуінде Қытайға жалынбай өзіміз жазып аламыз. Біз сондай қабілетіміз бар тұрса да бізді басып сол қалың көше сапыратын әйелдермен бірге атын жаза алмай, әуелі қытайша емес олар қазақша атын да жаза алмайды, ол оқымаған кейбір. Солармен бірге немене үйрететін болды. Қытай жүрететін болды. Соны менен әуелі түсте үйге қайтпаймыз, кеште деген сағат 1-де 2-де қайтатын болдық. Соны менен мақсаттың орнына мен барсам деп айтты мен ой, онда сен бара қал деп сөйтті. Мақсат 1 жыл тұрып қайтып келді. Соны мен 2018 жылы 1-ші айда мен бардым. Әлгі жерге барғаннан кейін өмірім тіпті қиыншылық болды. Оңсан жоқ мен сөйтіп шығарып қойып, сөнің ең болды. Ол Жеңузанға қарайтын Лили деген жігіт екен, ол Хансан Чоңның туысы ма бір демес екен. Содан елдер о жерде 8 күн демалады, мен 1 күн демаламын. Одан кейін біз туысқа барамыз. Туысқа бару үшін Жеңузанға идарадан немді апарамыз, таңба басқан қағаз апарамыз. Айнұр бүгін мұнайдың 5-нен келер айдың мынайдың 5-нен осы айдың 11-іне дейін 5 күн туысында жатады. Осы Қытай туысқа. Қытайды қой, оның бәрін берген Қытай. Қытай туысының үйіне қонады, барады, жұмыс істейді. Сол үшін бұның орнына басқа біреу тұрады. Болмаса осы 5 күндік уақытпенен бұл осы жерден рұқсат алып кетті деген қағаз береді. Ол қағазды бұрын Чаңшың деген бастық барда ол маған не қыласылатын. Бізді қоңан жүйге беріп еттік, сен өзің бара берсең болды дейді. Ал оған сан жоң бастық болғаннан кейін өзің келіп алып кетті дейді. Ал мен идараға барам, жарым сағат рұқсат сұрайым. Жарым сағат рұқсат сұрасам, ол Жеңузандағы адамдар тыңдамайды. Ол үйдің ішінің сыртын бәрі камера. Аймақтан, автономнан, облыстан тексеріп тұрады. Пәлен қайда, түкен қайда деп. Егер жоқ болып қалса, онда үйренуге апарады. Ол үйрену деген бір қиямет қаймен. Үйренуге кіріп кетсең енді ауру болып неге сөйтіп шығасың ғой. Ол концлагерь ғой, үйрену болған әдеттегі үйрену емес. Соның кейін әгідерге жалынып жалпайып мен жарым сағат рұқсат аламын. Рұқсат алып идараға барам. Идараға барсам иә, сол қағазды беретін граппа береді. Граппа беретін қыз жоқ болып қалады. Иә, оған таңба басатын адам жоқ болып қалады. Иә, оған қол қоятын оңсан шың жоқ болып қалады. Ал енді мен оны тоссам соның кейін Жеңузанда дағдар тоқтайды. Сен жарым сағат рұқсат алып кетіп сен үйіңді немене қылып жүрсің дейді. Мен үйімде жүргім жоқ, мен жерде жүрмін деп оларға немене көрсетсем, анандай видео камера көрсетсем, олар мойындамайды. Біз білмейміз сен қайда кеткеніңді, сен жоқ деп қойдық. Егер үйренуге кетіп қалсаң бізге ренжіме дейді. Ал концлагерге апаратын болса сен маған ренжіме, сен жарым сағат деген жарым сағатың тұршып міне 1 сағат болып қалды дейді. Содан оңсан шоңға звондасам, мен пәлен жерде үйренуде тұр, маған звондама деп ұрсады. Ал ендігі қатындар деген ол Қытай, бәрі Қытай қатындар ғой. Бірінің аузына бір түкір қалған, мен көретін болса олар деген ит көргендей болады. Ал енді оны алмай кетсең, ертеңінде туысқа баратын болсаң жібермейді. Сен Жеңузан жібермейді. Қытайдың үйіне барам деп таңертең кететін болсаң, оған жібермейді. Ал ол бір қиыншылық болды. Соның кейін мен оңсан шоңға айттым, мен неге мынандай қинайсыңдар? Басқа елдер менімен бірге 3 адам істейді. Олар 3 адам істегенде таңертең келеді де 1 сағат, кейбіреу 1 сағат тұрып кетеді, кейбіреу 2 сағат тұрып кетеді. Ал мен ол жерде 8 сағат байланып тұрамын. Кейде түсті де жібермейді мені. Мен неге жібермейді десем, сен идараң айтқан, солай айтқан, сен сөйтіп істеу керексің дейді. Ал жарайды болды деп істеймін ғой. Соны мен қағаз деген әрең ал Жеңузанға апарам. Жеңузанға апарсам Жеңузан қол қояды, оны қоңан жүйге апар дейді. Оны қоңан жүйге апарғанға мен уақытым жоқ. Кейде елдерге ақша беріп апартам, кейде күйеуім болса қалса күйеуіме апартам, кейде балама апартам. Балама апарсам, сен кімсің, мұның өз есі келсе болмай ма деп оған ұрсады екен. Сен кіп кішкене болып мына қоғам қауіпсіздік жұмысына неменеге араласып жүрсің, сен немене тың тыңдап жүрсің деп айтады екен. Соны мен осындай қиыншылықта істедім, амал жоқ.
содан туысқа барамыз. Туысқа барғаннан кейін ол қырда біздің идарадан түскен секретар бар, Гонши деген, орынбасар Чужан бар, Сунлиджин деген. Ал оларға барғаннан кейін Қытай туыстың үйіне қонасың ғой, қонғаннан кейін бірге 5 күн міндетті түрде жатасың ғой. Ол жерге бармасаң аймақтан автономнан анда-санда телефон беріп неғып тұрады, іздейді. Ал ол жерге барғаннан кейін оны бірге тамақ ішкеніңді суретке аласың, бірге жұмыс істегеніңді суретке аласың, бірге жатқаныңды суретке аласың. Оны алып қана қоймай, бір граппа береді. Оны граппаны таң етінен кеш батқанша оны жаздырасың. Жаздырып болғаннан қыстақ бастығына қол қойғызасың, қыстақ бастығынан сол секретарға қол қойғызасың, анаған қол қойғыз, мынаған қол қойғыз, бәрін қол қойып болғаннан кейін кейбіреу өтпей қалады. Сенің мына жазғаның дұрыс емес, сенің идеяңда бар, егер мынаны дұрыс жазбасаң, сен үйренуге кетесің. Кешке дейін үйренуіме қорқытты ғой айланып келгенде. Концлагер ол үйрену деген әдеттегі үйрену емес, концлагерін апарады. Содан айту тапқан айлығымды бірден Қытай туысқа апарам, бірден болса Гонзо дейді Қытайдарға апарам, бірден Монсаньчунға апарам. Сонымен өзі аз мағашым деген соңында болды дейін дедім ғой. Содан сөйтіп жүрдік. Одан елдер туыстан келгеннен кейін бір күн таңертең келсе, ол күн демалып ертең іске шығады. Өйткені ана граппаны толтырады, қате жерін жазады, қайтадан толықтайды. Ал мен болсам оған уақытым жоқ, ұнамайды. Сөніменен мен амалдың жоқтығынан жұмыстан бас тарту өтінішін жаздым. Содан қайтып келгеннен кейін ол елдер граппа тоштырып бір күн жүреді, қате болып қалған жерін толтырады. Ал мен келемін, сол жеңузанда жазам, апарып берсең қате болды, ойбай мынауың ақ болып қалыпты, мынауың көк болып қалыпты деп ұнамайды. Ол міндетті түрде Қытай туыс қой, ол әдеттегі туыс емес, Қытайдан берген туыс. Ол оның бір одан қалай күштеп апарады, одан талай қателесіп, талай қазақ концлагеріне кіріп кетті. Әмәлиятта олар жеп жеңіл үйрену деп қояды, бізде үйрену деп көніп қалдық қой. Ол үйрену емес, концлагерінде отырасың баяғы, ол бір түбі жоқ теңіз. Содан кейін осы қызмет істеп жүріп, мен осы концлагеріне кіріп, мына өліп қалмайын дедім. Соның бір күні Ансаншон қайттым. Мен қайтып келсем бір күн рұқсат та жоқ, ел 8 күнге демалады. Мен бір күн, маған әрең бір күн бересің, сенбі жексенбіде өзімнің уақытымда да жоқ болды. Мен үйіме емес, өзіме қарай алмай қалдым. Мен өзіме қарай алмай қалдым. Маған бір көңіл бөлсең болмай ма десем, онда болды, саған көңіл бөлейік. Мен концлагерін апарып қойсам, саған әй дейтін әже, қой дейтін қожа жоқ, сол жерде жатсаң болды ғой дейді. Соның кейін мен болды онда дедім. Соныменен және де істедім, жалғасты істеп жүрдім. Енді амал жоқ, ол 20-ға жыл істеген қызметті тастап кету деген оңай емес екен. Сонан істедім. Ол туыстан қайтып келіп, Қытай туыстан қайтып келіп, оның граппасын тоштырып үйтесің. Соның кейін жеңузанда 8 сағат тұрғаннан кейін, түстен кейін, жұмыстан түскеннен кейін, егер ерте түсіп қалсаң да, жай түсіп қалсаң да, мен шақырады. Сен келіп мына идарада қытайша үйренесің дейді. Мен қытайша қабілетім жақсы ғой, мен неге ол көше сыпыратын әйелдермен бірге үйренемін? Олар қытайша емес, қазақша атын жаза алмайды ғой десем, сен келесің бе, келмейсің бе? Егер келмесең, әзір әрбір идарадан концлагеріне ұлттықтар тізімдеп жатыр. Кім сөз ұқпаса, соны тізімдеп жатыр. Мен 5 адам жазып қойдым, бірінші сен болдың деді. Содан үйге келіп жыладым, жылап балам айтты, мен енді концлагерге кететін болдым ғой енді. Мен кетсем көзім жоғалды ғой, енді сендерге кім қарайды дедім. Десем, мама сен кетпе деп балалар жылайды. Содан кейін амалдың жоғынан мен қызметтен бас тартып өтініш жаздым. 2019 жылы 4-ші айдың бір күні жазып мен. Енді ол кезде оның бір жағынан оның әйелі менің айлығымды да уақытында ұрмайтын болды. Бірінші айдың айлығын, бірінші айдың аяғын тұрады, басында шығатын болса. Мен оны білмейді екен бастапта, едір ау мағаш бере алмай жатыр ғой, айлық бере алмай жатыр ғой деп, жандағы екінші айға келгенде жандағы Қытайдан сөзім, ой біз қай уақыт қажылап болған дейді. Соның екінші айдың айлығы шыққан кезде айта салыңдаршы десем, Қытайлар айтты. Айтқаннан кейін жүгіріп бардым идараға, барып мен төлелей, сен менің айлығымды неге уақытында түсірмейсің десем, сен банкеге бар, мен білмеймін сенің айлығыңды, біз жіберіп қойғанбыз, сенден басқалардың бәрі алып жатса, сен неге алмайсың деп сөйтті. Соның жүгіріп банкеге барсам, дұрыс, сенен басқа адамның бәрі алып жатыр, сен неге алмайсың, сен идараңа айт, сенің айнұр мен төкенің ортасында бір нүкте болады, сол нүктені ме, ешқып әкенің атын ба, дұрыс жазбайды әр жолы,
әр жолды дұрыс жазбайды, сен келгеннен кейін біз оларға ызбандап, соны дұрыстатып, түсіріп береміз. Міне, осы мен 4 ай болды. Енді мына екінші айда шаған болады, Қытайдың шағаны. Сол кезде біздің жылдық неменеміз сыйлық ақшаны мына түседі. Енді оны мына екінші айдың алдынан қалып қалса, сен үшінші айда ала алмайсың ол. Бірақ Малияға кетіп қалады. Одан кейін келер жылы аласың деді. Содан жүгіріп және де төлелеге бардым. Мынау не қылғаның, елдің бәрінің айлығын алып қажылап болдым. Мен неге үйтем? Мен деген идарада ең қиыншылық шегіп жүрген менмін. Мәселен, мақсат бір жыл істеп қайтып келді. Мен әзір бір жыл 4 ай істедім. Мен неге қайтып келмейін десем, сен қайтып келетін болсаң, зуржу болға бар. Ұйымдастыру бөліміне бар. Солар қайт десе қайтасың деді. Жарайды деп соның кейін енді идара біраз бостау ғой енді анау деген сақшының ортасы ол қоғам қауіпсіздігі қылтан тайсаң консулға кеткен тұрсың енді идарада болса тағы біраз кішкене күнімізден бір кісі деген қытайлар бар ғой біреу болмаса біреу ақтайды содан ұйымдастыру бөліміне барсам сенің қайда істейтініңді біз қайдан білеміз немі істеп жүргеніңді біз ұқпаймыз сен сияқты неменің келе берсе біздің басымыз ауырмай ма өзің анау неменеңе бар дейді жүйге бар деді содан жүйдегі мушаңмин деген қытай бар жухашо деген қытай бар екеуі де кезінде бастық болған сол екеуіне барсам ондай болса сен біздің орнымызға отыр сен сияқтының жеңузанға барған жұмысында біз қарайтын болсақ біздің мына басымыздан шашымыздан көп қызметті кім қарайды онда болды сен мен жерге істе біз жеңузанда 8 сағат күзетшілігім істейік те кетейік онда жақсы болды ғой деп мен кекетті содан кейін болды онда дедім болды анаған барсам да мынаған барсам да мынандай сүргін десем болды онда қызметімде істемедім дедім істемедім деп соныменен қытай туыс қытай туыс бәрінен аз ғана айлығымды бөттіліп бірден бумшиге апарады екен жұбаты менен қазақстанның кәмпитін қазақстанның торттары деген қытайда таза қымбат одан Вансаншонға апардым кішкене көңіл бөлімі деп одан гумшиг апардым одан чыңмышиг апардым екі қой апардым сөйтіп тапқаным бәрі қытай баққаннан кейін ең соңында амалдың жоғынан ең соңында айлығым да түспей қалды ғой ең соңында болды дедім болды мен қызмет істей алмайды екен болды десем сен онда өтінішін жаз сен кетсең сен сияқты неме көп артыңда сен істемесең сенен басқа адамдар толып тұрмай ма дейді жарайды онда сол толып тұрғандарыңды істет деп қызметтен бас тарттым бас тартсам 14 күннен кейін идар звондапты сенің қызметтен бас тарту өтінішің бекітіліп келді келіп қол қойып кет деп мақұл деп барып қол қойдым да мен Вансаншонға айттым Вансаншон дедім әзір жағдай біраз жақсарып қалды дедім консулагердегі адамдар да шығып жатыр мен осы жұмысты артына түскен дулилекең менің артына қоймай жүріп мен өстіп қызметтен бас тартқыздыңдар мен осыны мен Бейжің бола ма Шанхай бола ма Америка бола ма шығып құқық қорғау орындар бар болатын болса мен осыны өле өлгенімше іздеймін бәлкім мен бұның қайырын білмесем де шығып сенің маған көрсеткен жауыздығыңды шығып әлемге әшкерлеймін деп айттым содан кейін бұл ана қытайдармен жақсы ғой оның үстіне ол бай идарада деген кептер бақтыртады кептер бақтырып кептер баққан қатынға ақша береді идараның ақшасын береді оның сыртында бұның баласы деген 11 оқығанда деген фыңниңнин деген қатын бар стиль де дұрыс емес қой сол фыңниңнин деген қатын деген үш шуақ баласын машинесімен тасиды алып келеді алып барады ал біз не күн біз деген иттің күні қазақтар ал ол қатындар таңертең келеді баласын апарып салып кетеді түсте баласын апарып салып кетеді кеште баласын содан жалға айлығын үш уақыт айлығын бір айлық айлығын толық алып жүреді ал біз мен соншалық 20 неше жыл істеп мен сондай қиыншылық көріп кеттім содан амалдың жоғынан сөйтіп өтініш жаздым ғой жазып әлгі сөзді айттым әлгі сөзді айтып кеткеннен кейін екі үш күннен кейін идарада гуңши деген қытай секретар қырға түсіп кеткен қыстақта отырған қытай звондапты айнұр сен өте тұтқиы болып қалыптың сен өйтіп неге ойланбай жаза саптың немене ренсчи бекітіп етіпті сен келсең біз бір жиын ашсақ сен қайтадан өтініш берсең істесең деп сөйтті мен ол қызметімді тастағанға таз өкініп жүрген кезім ол кезде 20-24 жыл істеген кезім екен содан кейін болады онда деп сөйттім қайтадан барып жиын ашты бүттіл сол соң үйжен деген қытай келді гуңши деген қытай келді Вансаншон бар тағы
тағы бір қытай кепті, өзі білмеймін атын бірдеме деген қытай. Сол қытай бәрі отырып жиын ашпайын, сен өз үйіңнің жағдайына бола, сен қызмет тастадың, не үшін әпекеңді қарайтын адам жоқ па, күйеуіңді қарайтын адам жоқ па, олардың өз бақыты өзіне, сенің өз бақытың өзіңе, сен неге осы аз қалды ғой енді елуге келгенде пенсияға шығатын болсаң неге шыдамадың деп бәрі өтірік сайқасып сөйтті. Сонан кейін болды, онда мен қайтадан істейін деп едім, онда сен өтініш жазып кел дейді. Сонан кейін өтініш жазып апарып едім, қойып кет болды, біз бұл өтінішті талқылаймыз деді. Сонан екі күннен кейін хабар беріпті, сенің мына өтінішің толып дұрыс жазылмапты, алып кетіп қайта жаз деп. Сонда оны өтінішті алып кетіп екі күннен кейін оны тағы да көбейтіп әйбеттеп отырып жазып апарсам, бұл да жақсы емес екен, тағы жазып кел деді. Сонан алып кеттім, екі күннен кейін және бардым. Идараға барсам, Лансарчуң жоқ дейді, біреуден сұрасам жаңа жүрген дейді, анаған ізбатсынсам анау жоқ, мынаған сөйтіп деген. Бұлар қашатын болды ең соңында менің апарған өтінішімді, қашады. Сонан кейін ол кезде Хуамичуда сол кім деген Қожыңқау деген біреу сол немене болды, хатшы болды, сол Қожыңқауға берсем алып қалады, бола ма десем, оқы оқы болады, жақсы жазыпсың, кете бер дейді. Ал екі үш күннен кейін звондайды, мына өтінішің өлшемге тұшпайды екен, мына өтінішіңді алып кет, көңші ұрсып жатыр, болмаса Лансарчуң ұрсып жатыр дейді. Сонымен жеті рет өтініш жазып бардым, жеті рет өтініш жазсам жетеуі де өлшемге тұшпайды деді. Ал жарайды, өлшемге тұшпаса, өлшемге тұшатын маған бір біреуің жазып бермейсің бе десем, сен үшін қызмет, сен үшін өтініш жазатын бұл жерде кім бос болып отыр, оның үстіне сенен басқа ешкім қызмет тастамаса біз білмейміз деп сөйтті. Сонда айналып келгенде бұлар сайқалдық екен, баяғы мені арыз қылады, одан да үстіп өзім оқып қояйық деп. Соныменен бұл қызмет деген қалды. Содан кейін мен енді ал қалды ғой, ол қызмет қалды. Содан кейін болды, енді қызметті ақыры алмайтын болды, мен шетелге шығып кетейін деп. Ол кезде баламыз Қазақстанға шығып кеткен, балам артынан кетейін деп паспорт бітіретін жерге барсам, сіз өкімет қызметкері екенсіз, өкіметтен айлық алып жатсаңыз сізге паспорт бермейміз дейді. Ал идараға келсем, білмейді, ешкім білмейді, білмейміз сен кімсің өзі деді ең соңында. Сонда ЖШЮ-ге барсам, сен қайда идарада істейтініңді қайдан білемін, сенің маңдайыңа атың жазылып болмаса, маңдайыңда таңба жоқ, пәлен пәлен идарада істейді деген біз білмесек дейді. Сонымен идара менен Хуамичу менен Чыңжэнжи ана ЖШЮ-дің ортасында деген бір жыл сандалдым. Бір жыл сандалып бұзып жүрмеген, бармаған жерім жоқ, қажыламаған ақшам жоқ. соныменен автономда бір Қытай бар болатын, сол Қытайға біраз ақша беріп, сен енді осы жұмысымды бітіріп бер десем, әйтеуір неменеге саған қызбандап деген, әйтеуір паспорт бітіріп берсін деп айтыпты. соныменен паспорт бітіріп Қазақстанға 2021 жылы 21 ақпан күні қашып келдім. одан кейін және біреуі менің үй мәселесі. Менің әкем 49 жылы қызметке қатынасқан, бірақ ол лишу емес, түйшу болып қалды. 49 жылы 19 айда қатынасып деген, сол кезде құжат түспей, сонын 10 айда деп, 10 айдан кейін шыққандар түйшу дай үй болды. сонымен әкеміз 90 жылдан бастап ашқазан ауыратын болып, 12 бармақ ашқазан ауыратын болып сөйтті. ол кезде біз Бөртіңке ауылдық Саванаудан Бөртіңке ауылында отырдық. әкеміз ауылдық өкімет істеді, жәншу жиып істеді, халық істер қызметін істеді, үгіт қызмет істеді, 4-5 қызмет істеді. соныменен әкеміз өз 14 жасында қызметке шыққандығы себепті, ол кезде енді 90 жылдарда бәр қазақ кадрлер, басшылар да қазақ, әкеме көңіл бөліп, сонан кейін ауданнан бір үй берді, Хытану деген жерден бір 3 бөлмелі үй берді. сен енді Үрімжіге барып қайтадан Сауанға келіп, одан Бөртіңкеге барып докторға көрінің өте қиын екен, енді осы Сауанда жатып Үрімжіге барып келіп көрін деді. ол кезде мен 9 оқитын кезім. сонымен сол үйде тұрдық. кейін әкем 95 жылы қайтыс болды, 93 жылы 44 жыл стажбен пенсияға шықты. шешеміз екеміз тұрдық, аға апекем бәріміз тұрдық, бірақ олар кейін той жасап бәрі кетті. ең соңында баланың кішісі менмін, шешем екеміз әлгі үйде қалдық. кейін мен 2005 той жасадым, 2005 тұрмыс құрдым. тұрмыс құрғаннан кейін шешем біздің үйде тұрды да. сол ол тастақтағы немене үйге анандай жер үйдің алдына өзіміз алты ауыз үй салдық, әкем бар кезде салдық.
сону менен ол үйдүр ол кезде мукаммал жан жагы баары бузулмаган кыска адам турмаса да суу катпайт кийин 2009-га дейин чечем биздин үйдө турду 2013-13ке келгенде жазда чечем турат кыста кайтып келет солай сонун кийин чаңды деген сол тастактагы үйдөрдүн сууна төгүнө карына карайтын бир жумушчусу бар болатын сол жумушчусу маган звондапты сенин үйүң азыр бекер тур мына ал кезде үйдүн жан жагы чагылып кетти биздин үй гана чагылмай калды чагылмай калды биз чактырмай койдук бизге үй бериңдер деп үй бермеди сендердин чечеңде кызмет болмаган акең кайтыш болуп кеткен сендерге үй берүүгө болмайт деп сонун биз үй берүүгө болмайт десе чактырмай отурабыз анда чечем отурат деп отурдук сону менен сол кезде энди кыс болду ал үйдө жалгыз жан жагынын баары бузулуп кеткенден кийин ол кыс суук кой энди труба катып калат сонун менен сүйтүп жүргөндө жаңы үй деген кытай маган звондапты сен мына чечеңдин үйүнө биздин бир убалку жумин деген кемпир бар азыр орностыратын жер жок болуп калды сен үйүңдү берип турсаң осы кемпир кыстап чыкса деди сонун жарайды анда деп сүйттүк сонун биз дүйнө мүлкүбүздү бир жагына коюп койдук үйдүн ал кемпир сол жерде жалпы жалгыз кемпир экен сонун анда санда барып көрүп турабыз өзүбүздүн алтабыз үйүбүздү эмне кылып койдук ичинде дүйнөлөрү бар турду сонун менен сонун менен сол жылы мен экинчи балама босандым сонун кийин бир күнү бирөөлөр айтты ана үй тастактагы үйдөрдү бузуп жатыр экен сендер неге карап коймадыңар деди сонун менен биз адам алмаштырып күнүз карадык күнүз карадык сонун менен кемпирге 85 квадраттык үйгө кол коюп бердили кемпир көчүп кетипти кийин эстедик элден ал кемпирди кийин таба албай койдук кой сонун менен ал өкмөттүн үйү менен өзүбүздүн үйдү карап жүрдүк карап жүрдүк күнүз карап жүрдүк түнкү саат 2-ге дейин карайбыз таңертең 5:00 барып бир айланып көрүп келебиз сонун кийин мен босандым босанган күнүн эртеңинде бул жаңы үй деген кытай абдан билет биздин сыр кырыбызды сонун мен босанып жаткан кезде түндө келипти да күндүз күйөөм барып карап жүргөн түндө келипти да жарым түндө бирок кулатып кетипти сонун кулатып кетти кулатып кеткенден кийин биз бул үйдү көп издедик сонун менен биздин үйдү кулатканда сонун куң деген санак мекемесинин орун басары бастыгы бар экен сонун үйүнүнде өкмөттүн үйүн кулатып кетти да алдындагы өздөр салган үйдү алар да биз кусап отурду сонун биз ал жерге лапас куруп отурдук менин балам четине кетти сонун үйдө отурганча деп сол жерге барып мен лапас куруп отурдум күндүз өзүм отурам да түндө бир кисиге эки үй жыйынга каратып койдук сонун кытайдар айтты сол жерге лапас куруп отурсаңдар сол жерден бир үй берет калай да бир үй алып калыңдар апаңа убал болду го алтабыз үй бар анын сыртында өкмөттүн үйүнө биз 17 жыл төлөм акы бердик анан деп фанзу дейт өкмөттүн бир ортоктон чыккан бир кужаты бар мындай нешинтүү бир кужат экен унутуп калыптын соода бир адам өкмөттүн үйүнө 15 жыл отуруп 15 жыл фанзу төлөйтүн болсо сол үй сол адамга тәуел деп ал баягыда бизге тәуел болгон онусу акеме берген үй го сону менен биздин үйдө чагылып кетти сол жерде мен лапас куруп отурдум анан куң деген кытайдын ал куң издейди го акеси да сол жерде отурду акеси да отурду сонун менен акесине бир 4 күн ба 5 күн отургандан кийин акесин чакырып акесине 75 квадраттык үй берди бизге эмнеге бермейсиңдер десем сендерди биз билмейбиз сендер кичкене бул жерге немене куруп отур деген жок булардын үйүнүн оруну бар деп сүйттү сонун менен болду дедик сонун менен сүйтүп жүргөндө менин де босанып анандай чанья дейди го босануу дем алышым тошуп эдер ага ишке бардым ишке барып элим сонун кийин бир алим деген бир уйгур сабактасым бар болатын сол айтты биздин кенже деген бир атактуу лөкчөк бар бир кезде бир кемпирдин да үйүн бузуп кеткен уйгур кемпирдин үйүн бузуп кеткен сонун сол жерге барып лапас куруп отуруп кемпирге 80 квадраттык үй алып берди бирок кемпир ал кенженин акча сурады акчасын берди сен сону издеп көрмөйсүңбү деп анда сен издеп көрчү унайм экен унаса болду биз канча алса да берейик анда сол отурсун дедик сонун кийин эрткепти мынау сонун кийин мейли деди ал жигит маган айтты мейли мен отурсам отурайын бирок менин сураганымды билесиңдер одон кийин менин шубак тамагым менен камдайсыңдар мен лапасты келиштирип отуруп салам деди жарайт дедик сонун менен лапасты айбет деп отуруп салып бердик сонун менен алар күндө жатат таңертең мантап барып беребиз түстө табак кууруп алып барып беребиз кээде лагман алып барабыз кээде эт асып беребиз кечте суусун ишет кабын дегенди алып барып төгүп койдук
сөні менен бір күні бұлар бізге барып келеміз ғой, сөні мен бір күні бұл күйеуім екеміз барсақ, кешке жақын бізді бір таза қонақ қылыңдар, ертең мұны бұзылып кететін ұқшайды байқау қарағанда, енді ертең қанша квадрат құя аласыңдар деп сөйтті маған. Енді қанша квадрат болса да болды, енді бір шешем кейін соңғы өмірім бір тамаша бір үйде отырып өткізетін болса болды, оның қанша квадратында қажет жоқ, бір үй болса болды дедім, болмағанда бір 70 квадраттық үй болса да болады. Енді өзіміздің 6 ауыз үйіміз бар, оның сыртында үкіметтің үйі бәрі бар ғой деп сөйтем, жарайды онда деді. Соның кешке жақын біз таза бір жақсы қонақ болдық деді. Соны мыңға жиянға таза қонақ қылдық, бұлар таза қонақ қылып, соны таңертең енді өзіміз хабарласамыз деп сөйтті. Соның енді мен бұларға жат сенбедім, мен түнімен күйеуім отыр дейін десем, ол да қызметі қарбалас қой, ол жерде отыра қоймайды, өзім отырғаннан қорқамын. Соны мен таңертең ерте бардық әр жерге. Әр жерге барсақ біздің үйдің орнын қазып, түнімен қазып, мынандай подвал шығып кетіпті, дешашасын шығарып етіпті. Соның күйеуім екеумізді деген әлгі неменеді істеп жүрген, құрылыста істеп жүрген Қытайда тастың астынан алып әлгі жерден қуып шықты. Сонымен кеттік, кеттік. Соныменен мына жердегі сарттар қайда десек, ол білмейміз, бізден сұрама деп сөйтті. Соның үйін совет қалды ол. Сонымен кейін сол кенже деген жігітке кезіктім, бет кезік алмадық. Кенже жанында бір әбілемент деген біреу бар, одан кейін яңдан істейтін тағы бір жігіт бар, ұйғыр жігіт. Аты кім еді екті, мұты қапын, атын бойы биік бір жігіт. Сол үшеуі отырды, сол күні сол үшеуін таза қонақ қылғанбыз. Соныменен кенжеге көшеде кезіп, ой кенже, сіз ақшапсыз ғой, кейін Чинжэньчжуға қарайды ғой, енді менің Хуанчжоу істейтінім де біледі Чинжэньчжудың адамдар. Соның ішінен және бір сатқан Қытай келіп маған сөйтті, оларға ақша беріпті ғой, сен ала алмадың, олар саған бермей берген жоқ деп. Сол кенжеге сен ақшапсың ғой деймін, алдым 50 000 қой алдым дейді, рас па десем 35 000 қой алдым дейді. Сол қанша алғанын білмеймін, ешқа мен бірталай ақша алыпты біздің атымызда. Сонымен екінші рет оған кетті, бірінші рет кемпірге кетті, екінші рет сыртқа кетті. Сонымен болды, енді бұл үйден қайыр болмады ғой деп жүрдік. Соның үйін сөйтіп 2017 жылдан бастап, содан 2017-ден бастап орталықтан Саухичу Гунзоди деген бір әтірет түсті. Ол қоғамда қара күшті даластау деген әтірет екен. Сонымен біздің идарада бір Қытай айтты, сені осыдарға осы әтірет әзір жүмжіде бір бөлімшесі бар екен, сен осының әдірісін тауып берейін, телефонын берейін, сен осыған звондап көр, осы үйіңнің жағдайы бәлкім әл боп қалатын шығар, пәленбай жыл фанзу тапсырсаңдар, оның үстіне есік алға салған үйлерің бар екен деп бір кісіден Қытайдар жан ашып сөйтті. Соныменен оларға біз сол кездегі үйдің су төгін тапсырған ақысын, тапсырған қағаздарын, автономның бекітіп берген қағаздарын, сондай қағаздарды бәрін жібердік, жібербек. соныменен олар Чинжэньчжуге не қылып беріпті, бекітіп беріпті, мына адамның үйін сөз жоқ бітіруге тиісті деп. Содан кейін олар бұтты күйген тауықтай жүгіріп маған звондап үйден келіп мені алып кетті, мені үйден алып кетті. Сонымен сен бүйтіп неге чуңдың боласың, біз оны асықпай алғыламыз ғой дейді. Алғылсаңдар қайда қалдыңдар, міне 4 жылға аяқ басып барады, шешемнің да үйі жоқ, бір күн анағысың бір күн мынағысың үйінде жүр деп сөйтем, жоқ ол апаңа да үй береміз, сөйтеміз бүйтеміз деп сөйтті. Сонымен кейін оны тағы тастап қойды. Соның аралықта бір екі үш апта өткеннен кейін сол Чинжэньчжуға шақырыпты, барсам бір қазақ бастықтарды салып, сен ол үйіңнің документін алып шық дейді. Бірақ та ол үйде ешқандай документ жоқ, ешқандай документ жоқ ол үйдегі адамдар, ол кездегі адамдар, ол үйлердің бәрінің документ жоқ. Сонда мен айттым, сен білесің ғой сол үй біздің үйде екен, бүткіл әкемізден тартып кіші менге дейін сол жерде отырдық қой, сен білесің ғой біздің үйге қаншама бардың ғой десем, білемін мен бар екенін білемін, бірақ ол дәлел болмайды, сен сол үй біздікі деген документіңді алып шықсаң болады дейді. Сонымен ондай документ біздің қолда жоқ қой. Содан кейін кезінде үй шағылып кеткенде серік оразбек деген бір әкім келді сол уақыттарда. Сол әкімге барып өтініш жазып алып бардым, алып барып едім, ол әкім қарап көріп ой онда обал болыпты ғой деп. Сонан кейін кім жусымди деген Қытай орынбасары әкім екен, жоқ, қала құрылысына жауапты әкім екен, соған жазды мынаны, сен
анықтап бер, жас остам үй бар ма жоқ па, бұлар өтірік айтып жүрме деп сөйтіп еді. Жосын деген Қытай анықтатып, ой расында бар екен деді. Кейін Серік әкім Сычуньчжаң деген сол қала құрылысқа қарайтын және бір орынбасар әкімге қол бұрыштап берді. Сен мынаның үйін алып бер деп сөйтіп шете оқып бер деді. Сондай оқып бер деп сөйтті, бірақ ол Қытай оны не қылды, анаға жүк айтты. Жүк айтып еді, жүгі бар сен деді. Сөзін жүгі бар Мушамин деген Қытайды іздесем, Мушамин айтты. Сенің үйің көнеден қалған мұра емес, шағылса шағылып кетті. Немене кешке дейін тыздақтап жүгіре бересің, болды емес пе, қоятын жерге келдің ғой деп сөйтті. Содан кейін әлгі кім деген Қытайда сол жерде отыр екен, кім еді әлгі, әлгі үйді шаққызған Қытай кім еді, сол үйді шаққызып кеткен Қытай сол жерде отыр екен. Сен неге отырсың десем, мен осы жерде ауысып келдім дейді. Ой, сен неменеге қарап жүрдің ғой, тазалыққа қарап жүрдің ғой, сенің штатың да жоқ емес пе десем, мен осы жерге ауысып келгенмін дейді. Кімде Қытай маған айтып отыр едім. Ой, сонымен әлгі Қытай үйді шаққызып кеткен Қытай бүттіл қытайдарға еңбек сіңіріп әкімдерге, сонда ол үйдің, ол жерге үй салатын Қытай аймақтан келген бір Қытайдың туысы екен. Одан кейін аймаққа кеткен, сауаннан кеткен Таң деген Шызышин деген бір Чыңдэнчжидің жүжаң болған, соның балдызын істетіпті. Таң деген бір Чыңдэнчжиде жүжан болып істеген, соның балдызын істетіпті. Соның бәрінің балдызын істетіп, ол жердегі Лобан Ваңуен деген Лобан сол кездегі ауданның секретары Шечаң дегеннің әйеліменен бәрі бірігіп істеген сауда екен. Сонымен әлгі Қытай, біздің үйде шыққан Қытай соларға үлкен еңбек сіңіргендігі үшін көше сыпырып жүрген жаман Қытайға не беріпті, бір штат беріп, соны Чыңдэнчжиден түйші оқып қойыпты. Айтып отыр едім. Сөйтіп Қытайды, мен енді сол Қытайды соттап беруін үміттетемін. Сол Қытайды соттаса, түктен түк жоқ елдің тұрған үйін, түктен түк жоқ жарым түндеге бұзған деген ол бүттіл заңда қайтшы ғой. Сонда біздің оқуын, біз Қытайда жүргенде өзіміздің оқуын, біз адам екенімізді ұқпайды екеміз. Енді мен осы еркін демократиялы осы Қазақстанға келгенен кейін барып, біз адам екеміз ғой, адамдардың мынандай оқуы қорғалады екен ғой деп соны ғана білдім. Біз ол жерде кешке дейін Қытайдан қорыққанымызбен қай уақытта консулдарға апарады деген қорқынышпен өттік қой. Менің енді әзірді талабым, жолдасым 2018 жылы күндіз түн ол мектептің немесін істеп қалды. Аты жөні Айдын Қалиоллаұлы, ол 1996 жылы жұмысқа шыққан, қызметке шыққан. Ол кезде де Дұңаның бір ауылдығын істеді, кейін 2001 жылы ауданға ауысып келген. Содан 2009-ға дейін аудан істеді. 2009-дан бастап мына ағарту саласында шаң үй, қос ағарту деген жолға қойылды. Әмәлет ол қос ағарту емес, мүттім қытайшаға болды. Кейін 2012-ден бастап мектептегі не сияқты зиялылар ғой, олар барлығы бүнкі бітірген зиялылар, бірақ сендер қызмет өтудің, сабақ өтудің қабілеттерің жоқ деп жасы 35-ден асқандарды, бірақ әрбір идараның күзетшісі, қақпа қарайтын, көше сыпыратын, ақ қылатын, боқ қылатын, торсаға қарайтын, андай садиктің күзетшілігіне қарайтын, мектептің күзетшілігіне қарайтын, 24 сағат камераға қарайтын жерге орнастырып қой. Сонымен күйеуімді 24 сағат камераға қарап отырып мектептің күзетшілігін орнастырып қойды. Сонымен соған қарап отырып кейде тамақты іше алмай қалған ба, шаршап кеткен бе, соны жығылыпты.
сонымен 2018 таза болып тұрған кездерде сонымен бұны шығылса ешкім қарамапты. Таңертең сап сау үйге келген құсайды, сап сау құсақты үйге келіпті. Үй сен өзі бір жерің беті біраз жаралып қалып, сен бетің жаралып қалыпты ғой десем, мен түнде шығылып қалыптын. Не болыпты десем, мен білмеймін, қатты ауырып тұрмын де. Содан кейін шығыз деген бір қала бізге жақын, содан кейін таксиге отырдық, тағы соған барсақ, мен күйеуімнің неменесі қанты 33-ке шығып кетіпті. Сонымен ол жердегі докторлар, сен өлесің ба, неге ептілік дауаланбайсың деп пансаға жатқызды. Сонда пансаға жатқызып бір апта жату рұқсат қағазын берсе, идарасын алып берсем, идарасы ренжіді ғой. Бұл не үшін бір апта жатады, бір екі күн сыртта өкіл қойғызып жұмыс істей берсе болмай ма дейді. Оны қызмет үстінде өлмей ме десем, қызмет үстінде өлу керек қой, неге ол өйтіп докторға көрінеді дейді. Сонымен мен өзі де сүрде жатып өледі дедім. Қызмет деген бізге қажет емес, бізге денсаулық қажет дедім. Сонымен бір апта жатты. Сол уақыттарда бір апта жатқанда ол түнде де күндізде бір адам қарауға тиісті. Ол кезде мен істеп жатырмын, идарадан рұқсат сұрасам бермейді. Сен оғыда бір апта рұқсат алады, мынандай қарбалас кезде сен жеңеузаныңа кім барады дейді. Осындай қат қабат қиыншылық болды. Соныменен күйеуімді сол кезде тексерсек, бір көз көрмейді екен. Енді ұзын жыл қызмет істеп бор түскенін көрмей қалған ба, жоқ қанты жоғарылап кеткенін көрмей қалған ба, қай уақыттан бері көрмей қалғанын білмейді екенбіз. Соныменен ол кезде сол қанты дөрлеп кетті, қандағы май құрамы дөрлеп кетті, қандағы несеп құрамы да өрлеп кетті, несептегі қышқыл. Соныменен бір апта жатып әйтеуір жақсы болып қалды деп алып келіп жәнеді істеді. Соныменен өткенде мен осы үйде арызын бердім. Сауынға барғаннан кейін ол күйеуімді сұрапты, ол неге өйтіп арыз береді, андай мындай деп. Сол күйеуім шошып кеткен ба білмеймін, және де ауырып қалып докторға барса соны қантта дәрет қышқылы неосангау дейді, неосангау болатын болса, онсыз өте жоғарылайтын болса бүйректен қан сүзгізеді екен. Сонда менің жолдасым, енді басқа Қытай болған болса, олар баяғы пенсияға шығуға тиісті. Менің күйеуімнің әзір қанда қант құрамы жоғары, май құрамы жоғары, қан басымы жоғары, дәреттегі несеп қышқылы жоғары. Сонда 6-7 оның бір жағында бір көз көрмейді. Бір уақытта мен үйде бар кезде ауырмаған көзіне теріс кент шығыпты. Таңертең тұрып екі беттен түсіп кетіп барады, не болып қалған десе, мына көзім көрмейтін болып қалды дейді. Сондай қат қабат қиыншылық болып тұрса да, сондай немене пенсияға шарты тошып тұрса да оны өткізбеді. Сауаннан өтті, аймаққа барғанда өтпеді. Өйткені аймақта өте көп пұл қаржылап бітіреді екенбіз, оны білмейді екенбіз. Сонымен қалып қойды. Мен ең соңында құқық қорғау органдарынан өзімнің 24 жыл істеп ешқандай ештеңке жоқ, құралақан идарадан кеткендігімді Вансаншоңның осындай маған көрсеткен қитұрқы саясаттың арқасында түктен түк жоқ, мен обал болып қызметтен қол үзгендігімді және де 2017 жылы жыл соңында бал қояды ғой, қалың Қытайды ұйымдастырып менің балымды 59-60-қа да шығармай қойғанын, кейін қалың Қытайдардың басқа қызмет бергісі дейтін қызметтестерімнің көмегіменен әрең 60-қа шығып 6000 юань алдым. Одан кейін мақсат Цунличун деген Қытайдар 2017 жылы идарадан бір жыл қозып сыртта істеді. Сол кезде идараға ең жоғары сыйлық ақша алады екен, өйткені олар идардан қозып кеткендігі себепті. Ал мен маған әрең 6000 берді. Бұл болса да Вансаншоу менен Дулилидің маған көрсеткен қысымы болды. Айланып келгенде мен Дулили мен Вансаншоуның қысымынан 27-26 жыл істеп мен құралақан қалдым. Оның сыртында мен 15 жыл өкіметке пенсия төледім мен. Сол себепті мен идарадан ала алмаған ақшадарымды, оның сыртында келер жылы маған пенсия төлеуін ең жоғарғы құқық қорғау органдарынан ерекше талап етемін. Оның бір жағында мен Жаңли деген біздің үйімізді тіп тыныш тұрған үйді барып, күндіз емес түнде заңсыз бұзғандығы себепті сол Жаңли деген Қытайдың заң бойынша соттап беруін, болмаса соны заң бойынша бір жарақтылық қылуын құқық қорғау органдарына талап қыламын. Оның сыртында менің жолдасым 96 жылы қызметке шықты, әзірге дейін 28 жыл болды қызметке шыққалы. Осы барыста оның 2018-ден бастап денсаулығына ақау түсті.
әзір бір көз көрмейді. Аты Айдын Қалиоллаұлы бір көз көрмейді. Оның сыртында давление немене қан қысымы жоғары, қандағы май құрамы жоғары, несеп қышқылы жоғары, қандағы қант жоғары деген негізінен таңдаумен ғой баяғы. Қант несеп ауру. Әзір дәрет қышқылда жоғары екен. Сонда өткенде мен осы халықаралық ұйымдарға, халықаралық құқық қорғау органдарына арыз бергендігін себепті оны апарып, ол неге үйтеді, ол неге бүйтеді деп біраз сұрақтар болыпты. Сол себепті қандар өріліп кетіпті, соны бір апта басаға жатып шықты. Әзір жақсы емес, оның сыртында бір көз көрмейді. Егер Қытай басқа, қазақ емес, Қытайдар осындай ауру болған болса, баяғыда пенсияға шығады. Менің жолдасым әзір дүзде дүз пенсияға, ауру себебімен пенсияға шығуына болады, бірақ және де қитұрқы саясат ол Айдынның өйтіп ертерек пенсияға шығуына жар бермеді. Мен сол себепті мен күйеуімнің 28 жыл қызмет істеп, осындай қызмет барысында осы көптеген ауру тапқанын, енді осы қатысты органдардың осыны тезірек пенсияға шығарып, енді өмірінің соңын бір жақсы өткізуін ерекше талап қыламын. Құрметпен Айнұр Төкенқызы, 29 сәуір 2023 жылы 29 сәуір.